Парламент мәжілісінің төрағасы Қабиболла Жақыпов Қазақстанда ресми сапармен жүрген Беларусь ұлттық жиналысы өкілдер палатасының төрағасы Владимир Андрейченкомен ынтымақтастық туралы келісімге қол қойды. Екі ел арасындағы қарым-қатынас стратегиялық сипатқа ие. 2014 жылы тауар айналымы 750 миллион доллардан асты. Қазіргі уақытта жұмыс кен және шахта техникасын, тракторларды, астық және астық жинау комбайндардан басқа да техниканы құрастыруға бағытталған. Қазақстандық беларусьтық бірлескен жобалар жүзеге асырылуда. Тараптар ынтымақтастықты одан әрі нығайту қажеттілігіне тоқталды. Біз қол қойған бұл келісім екі жақты және көп жақты форматты өзара ықпалдастықтың жаңа деңгейіне көтеретініне сенімдімін. Біз екі елдің одан әрі барлық салада байланысын нығайта түсетініне сенеміз және оған барлық күш-жігерімізді саламыз. Нет никаких проблем ни в политике. Саясат болсын, дипломатия болсын, парламентаралық қатынас болсын. Ешқандай салада проблема жоқ. Жоғары деңгейде дамып келе жатыр. Олар өзара келісім, ынтымақтық негізінде жасалған. Бұл әрине екі ел президенттерінің өлшеусіз еңбектерінің арқасы деп білеміз.